Қазақ журналистикасына 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары келген Қали Сәрсенбай 60 жылдығын оқырмандары мен замандастарының ортасында өткізді. Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театрында өткен Сөз сәулесі атты шығармашылық кешке халқымыздың аяулы тұлғалары мен оқырман қауым қатысты. Еңбек жолын Лениншіл Жас газетінің корректоры болып бастаған журналист бүгінде Алматы Ақшамы қоғамдық саяси газетінің бас редакторы. Ол басшылық еткен соңғы 15 жылда газет тиражы 10 есеге артқан. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет, парасат ордендерінің иегері, қазақ өнері мен ұлтымыздың нар тұлғалары жайында талай қалам тербеген. Алматыдағы кешке жиылған ұлт зиялылары да Қали Сәрсенбайдың бекзат болмысы мен кәсіби шеберлігін таласа айтып жатты. Қали әсіресен өнер саласында, театр саласында, бейнелеу өнері саласында, музыка саласында көптеген естелер жазды. Қалидың сонымен бірге ең соңғы шыққан шығармасы «Нау шалмен шындық» деп аталатын үлкен шығарма. Қали қай шығарманы жазбасын, осы қазақ үшін, қазақ мәдениеті үшін, қазақ руханияты үшін ет жүрегімен елжіреп, жан жүрегімен ауыра білетін азамат. Қалидың шығармасына өте риза оқырмандарының бірімін, әрі жолдасы досымын. Ол мынау біздің қазақтың зиялы қауымын танытуда үлкен еңбек атқарды. Мысалы үшін Өзбек Әлі Жәнібек туралы жазғанның өзі керемет. Әбдіжәміл Нұрпейісов Қалидың жазбасында культура бар деген, мәдениет бар, биік өркениет бар деген ғой. Мінекей сондай қаламгер бүгін 60 жасқа толып осындай салтанат жиын өткізіп отыр. Соған сонау Жамбыл жерінен арнайы келіп отырмын. Сөз сәулесі атты шығармашылық кеште көркем сөз оқылып, деректі фильм көрсетілді. Және Қали Сәрсенбайдың «Эстет» атты өмірбаян кітабының тұсауы кесілді. Ал салтанатты жиын себепкерінің өзі болса, шығармашылық кешті өткізудегі мақсат той-тойлау емес, ой-ойлау деп ашығын айтты. Журналистика деген нәрсенің өзі қазіргі кезде кішкене бір өзі соның кеңістігінде көп сәтсіздіктер, кемшіліктер бар журналистикада. Сондықтан журналистиканың бар екенін, біз барымыз, классикалық журналистика әлі тірі, құдайға шүкір барымыз деген әңгіме ғой жаңағы. Осы сол бағытта оқырмандармен ойласу, кейіпкерлермен кездесу. Сондықтан бұл өздерінің тойы, журналистердің тойы, оқырманның тойы, Алматы Ақшамының тойы, соның оқырмандардың тойы деп ойлаймын.